Assalamu alaikum, kurmetti körermen, Kosnay telearnasının eferinde takırıp bağdarlaması tizginde men Şerhan Nurhanulla. Qazaqstanda birinqay waqt beldeu engizilatin boldu. Buğan deyin ğalımdar men sarapşılardın qızu talqısında bolğan meselege Sauda jäne Integratsiya Ministerligi nükte qoydı. Qazır tiisti düzetuler jobası dayındaldı. Endi 2024 jıldın 29 aqpandan 1 naurızğa qaraған түні saat 12:00-де жергілікті уақыт 1 saatqa artqa жылжиды. Осылайша еліміздің барлық аймағы 5-ші сағаттық белдеуде орналасады. Өзгеріс экономикаға қалай әсер етеді? Осы төңіректе студия қонағы экономика ғылымдарының докторы профессор Сансыбай Жентаевпен сұхбаттасатын боламыз. Қош келдіңіз студиямызға, Сансыбай Мұхамедқалиұлы. Алғашқы сауалнамамды қоя кетейін. Жалпы енді осымен жаңа жоғарыда өзім айтып кеттім, 1-ші наурыздан бастап осы бір уақыт белдеуіне көшеміз. Сіздің ойыңызша енді бұл өзгеріс ел экономикасына қандай әсерін тигізеді? Саламатсыз ба, құрметті телекөрермендер? Әрине, бұл уақытты белдеу бұл күрделі мәселе. Бұл бір күнде шешілген емес. Енді біз ағарда басқа ақпаратты алсақ, негізінде халықтың арасынан социологиялық сауалдар да болды қойылған, иә. Кейбіреулері қолдады, кейбіреулері қарсы болды. Бірақ мәселе негізінде сауалда емес. Мәселе қандай бұның тиімділігі болады. Енді ағарда біз бұл методикалық жақтан келсек, негізінде уақыт деген енді адамға денсаулықтан кейін ең қымбат дүние. Өйткені біз бірінші байлық денсаулық деп қазақ халқы айтса, екінші әрқашанда уақытты берекелі жұмсау деген бұл өте керек дүние. Өйткені біз байқамаймыз, кеше ғана біз жас бала болып жүгіріп жүрдік, мен қазір ақсақал болып қалдық. Енді сол ретте әрине уақытты белдеу мәселесі алсақ, қысқаша ғана тарих рұқсат болса айтып өтейін. Бұл негізінде бірінші адамның түсінігі уақыт ретінде біздің бабаларымыз Египет пен Шумерларда болған дүние, негізінде солар дүниені жер енді расында дөңгелек деп солай санағаннан кейін бұлар негізінде бір суткіні, бір күнді мен түнді, 24 сағатқа, 24-ке бөлігі, 24 сағатқа. Одан кейін әрине уақыт солай жүре берді, бірақ соңынан Эратус фен деген гректің ғылымы келіп құрғана бұл сағатты емес, оны барып та күлденнен келіп меридианға бөлді. Сондықтан қазір ағарды мысалы біз қай жерде тұратынымызды мысалы әсіресе оған әрине жаңағы сіз айтқандай арасында да экономикалық жағдайлар өте нақты себебін етті. Өйткені 15-ші ғасырларда одан бұрын да соңынан әсіресе 16-17 ғасырларда мынау адам баласы әсіресе испаниялар, италиялар, француздар негізінде теңізді аралап, теңізді зерттеп, бірақ теңіз сондай үлкен, сондықтан өйткені дүние жүзін біз алсақ, мысалы жердің соның үштің бірі ғана жер, қалғаны бәрі де теңіз, су. Сондықтан ол судың арасында жүргенде, мысалы мұхитта жүргенде қайда жүргенін олар есін танып өзі тіпті адам ақылдан ауысқанда адамдар болды тарихқа қарасаңыз. Сондықтан бұлар келіп жерді бүкіл жерді доп сияқты жеңгелек жерді кері бөліп 24 жаңағы уақыттың белдеуіне және меридианға кестесін келіп меридиан қылып санады. Сондықтан ағарда уақыт 24 сағатқа бөлінсе меридианды келіп та 15-ке бөлді, өйткені жалпы алғанда бұлай алсаңыз да, бұлай санасаңыз да бәрінде 360 градусқа келтіріп сөйтті. Енді бұндай жағдайда әрине әсіресе бұған ағылшындар келіп сол уақыттың бастауын Гринвичтен бастаймыз деп нетті. Негізде Гринвичтің меридианын алсақ ол келіп 43 градус болады да, оның несі 70 градусынан бастап негізінде жалпы уақыт саналып кетті. Ол енді ағылшындар өздері әлгі деңізде көбісіне жүргеннен кейін солай болды. Енді нақты бізге келсек, әрине қазіргі заманда қандай біз саланы алсақ та уақыттың тиімділігін санау керек. Өйткені енді Маркс бабамыздың айтып кеткенше любая экономия сводится к экономии времени дейді.
Kandı vakti, kandı ekonomini biz almasak da, bar ol kançasız vakti timde paydalan soğan balansdı ya. Arine bizim indi nakt sizin sorunuzla gelsek, arine bu öte kerek mesele. Birinciden negizinde bu kün men tünün ausuna balansdı jäne birinciden adam densаулыгына balansdı. Өйткені бізім қазақ халқы өзінің негізінде де философ болған халық, иә. Сондықтан біз аталарымыз бекер айтпаған ерте тұрған жігіттің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірі артық деп. Сондықтан бұл уақыттың тиімділігін айтып отыр. Өйткені сол ретте әрине біз экономикамыз саласын алсақ, біз Қазақстан арасында да өткен жері көлемі үлкен елміз, 9-шы елміз дүниежүзінде. 2,7 миллион шаршы километр шақырым, шаршы шақырым біздің жеріміз бар, иә. Соның арасында да біз ағарда бір жағынан қазіргі сияқты жер бөлініп отса, ол негізінде мүмкін емес. Біздің елімізге инфраструктураға және ақпарат ретінде өзінің тиімдігін мол етпейді. Өйткені неге десеңіз, мысалы ақпарат жағаз айтып отырсыз ғой, Қызылорда мен мысалы Қостанайдың арасында екі уақыт белдеуіндеміз, иә. Ал сондықтан бұндай біздің дәл біз бір ширатада бір далғатада тұрмыз. Сондықтан негізінде бізге сол бір бесінші уақыт белдеуіне түсуіміз керек. Екіншіден бұл еліміздегі тек қана ақпарат емес, бұл еліміздегі негізінде жалпы экономикалық әсерін тигізеді. Өйткені бүкіл инфраструктура, мысалы логистика болсын, темір жолы болсын, жердегі асфальт жолы болсын, иә, болмаса әуедегі жол болсын, сонда ешқандай не болмайды да, бәрі бір уақытпен тұрамыз, бір уақытпен бәрін санаймыз. Ал енді арасында да кейбір сарапшылар айтады, бұны өзгерту керек емес, қалдыру керек деп. Негізінде бұл уақыт белдеуі заманда болмаған дүние. Ресейдің өзінде де бұл өте сирек болды. Өйткені тек қана Совет үкіметіне 1919 жылы мынау азаматтық соғыс болып жатқаннан кейін ақпаратты дұрыс жұмсау үшін, өйткені мысалы келіп ол кезде телеграф болды, телеграфпен мысалы Уралға андай әскер келе жатыр деу үшін бұлар барды да Совет үкіметі әлгі уақытты өзгертіп часовой пояс қылды. Сондықтан Совет үкіметінде 12 сондай уақыттың белдеуі бар еді. Енді біз сол белдеудің арасында бір неге жаттық, бірақ дегенмен қазіргі заманда біз өзіміз тәуелсіздікті алғаннан кейін арасында да сол кейбір біздің региондар сол бұрынғы саламен қалып әлгідей белдеу болды. Бірақ қазір негізінде біздің ойымызша мынау негізінде бір уақыт белдеуіне көшу бұл дұрыс бола ма деп санаймыз. Жалпы енді біздің қостанайлықтарға деп айтайын, иә, әсіресе енді осы солтүстік өңірлерді уақытын батыс өңірлердікімен бірдей қылады, оңтүстік өңірдікімен бірдей қылады. Біздің қостанайлықтарға қандай пайдасы тиеді? Ну, біріншіден жаңа біз айтып отырдық, негізінде бұл ағарда мысалы өзі негізінде мемлекет өзі бір үлкен бір семья сияқты. Сондықтан мысалы сондықтан бәрі бір уақытта тұрып, бір уақытта жұмысқа кіріп, бір уақытта мектепке барса, ол негізінде тіпті бізді біріншіден тәртіпке келтіреді. Екіншіден мынау алып отырған ақпаратымыз және де қазіргі жағдайда көптеген мысалы экономикалық жағдайлар бар, иә, экономикалық қарым қатынас. Сондықтан соның бәрін бір жүйеге келтіру үшін негізінде бұл қостанайлықтарға да өзінің пайдасын тигізеді. Өйткені біз жалпы қызылдарлықпен қай өзіміздің еліміздің аймағы болсын, қай аймақпен болса да біз бірдей тұрып бірдей жатып деген сияқты бірдей еңбек жасаймыз. Ол біріншіден. Екіншіден жаңа біз айтып отырдық, көптеген транспорттық шығым, басқа да шығымдар негізінде азаяды. Өйткені бұл бәрі де мысалы сіз күтіп отырмайсыз, мынау пойыз бәлендей келеді екен, көптеген кейбір кезде қиын жағдайлар болып қалады, иә. Бірақ дегенмен сол ретте негізінде бұл жалпы ауыл шаруашылыққа да негізінде өндіріске де өзінің экономикалық тиімін келтіреді.
Сансыбай Мырза, енді жаңа өзіңіз де айтып жатырсыз, ауыл шаруашылығына деп. Бұдан бөлек енді бірыңғай осы уақыт белдеуі әртүрлі өңір тұрғындары арасында осы жаңағы уақыт кедергілерін жояды, көлік және жаңа басқа да логистика, темір жол болсын, ол коммуникациялар жақсарады деп жатырмыз. Және бизнесті жүргізуге жаңағыдай мемлекеттік органдар мен төтенше жағдайлар қызметкерлерінің өзара іс-қимылына жағымды әсер етеді деп осылай көптеген сарапшылар айтып жатыр. Сіздің ойыңыз? Негізінде оларды қолдау керек, расында да, өйткені ол өзінің пайдасын береді. Өйткені біз барымызды жалпы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін біздің негізгі экономикалық жүйеміз бір болу керек. Сол бір жүйеде әрине біз енді ондай кереметтей үлкен ел емеспіз, Россия сияқты анау Қара теңіздің неге дейін жатқан. Оларға әрине бұндай уақыт белдеуі керек, өйткені бір жағында таң атып атса, екінші жағында кеш болып атады. Біз негізінде ондай ел емеспіз, біз жаңа айтып өттік, жаңа біз бір бесінші дедік қой, бесінші сол белдеу уақытына жатамыз негізінде. Сонда біз тіпті сонда біздің еліміз тіпті жинақ дұрыс бір уақытта жасап өзінің экономикалық тиімділігін тигізе ме деп біз ойлаймыз. Енді бір айтып өтетін мәселе әрине, бірақ негізінде бізге осындай жағдайда мен енді қараймын, қалада да басқа жерлерде де біз экономика жағын біз әсіресе мынау энергияны дұрыстау керек. Өйткені неге десеңіз, таңертең сағат 9-да 8-де жұмысқа кетіп бара жатқанда анау толып жатқан осы қараңыз қаланың ортасынан бастап, мен өзім ана Абай ауылында тұрамын, Қостанай 13-ші микрорайон, жалпы күн жап жарық, жалпы нелер жанып тұрады. Ол экономика әрегіне жатпайды. Ағайда расында да оны автоматикалық сөндіру болмаса, онда тіпті бір адамды қою керек, соның бәрін сөндіріп тастауға. Енді қараңыз, енді түсте келсең, әлгі түсте де жанып тұрады. Ол қараңыз, таңғы түні дейін жанды, түске дейін жанады. Ол қайдағы экономия? Әрине, оның жаңа Маркс айтқан методикалық жағдайына ол жатпайды. Сонда менің ойымша, біз тек қана құр уақытта емес, сол уақытқа қарай, соған сай өзіміз де соған дайымыз болуымыз керек. Сондықтан менің ойымша бұл тіпті ертеңінен бастап сол лампочкаларды жанбаса тіпті көңілімізде солар едік. Өйткені кетіп бара жатқан жұрт та бәрі де айтады, міне мысалы міне текке жанып тұр ғой деп. Өзіміз келеміз айтамыз, веерный отключение деп сағат 7-ден 8-де нағыз жұрт келіп, жұмыстан келіп, өзін шаршап келіп, тамағын жасай ма, басқа шаруа жасай ма, сөйтіп жатқан кезде барады да әлгінені шамды сөндіріп тастайды. Ол әрине емес. Ағайда біз әлгі уақытқа көшкеннен кейін негізінде соны дұрыстап бақылап, кереметтей соған дұрыстап қарау керек деп біз солай санаймыз. Жалпы енді көп адамдар осы уақыт белдеуінің өзгеруін дұрыс деп айтып жатыр. Әрине енді бірақ осы уақытқа дейін бірнеше рет бізде Қазақстанның өзінде осы тәуелсіздік алғаннан бері талай рет екі жақты оңтүстік өңір мен батыс өңір, солтүстік өңір барлығын бөлді. Бұл енді неліктен сол кезде енді осы кезде енді дұрыс шешім осы бесінші белдеуге келіп тоқтады деп дұрыс шешім қабылдап тұр, бірақ енді бұған дейін талай рет өзгертті, оны әлі күнге дейін өзгертуі де мүмкін енді алдағы уақытта, бірақ бір шешімге келіп тұр. Осы уақытқа дейін соны енді жаңағыдай дұрыс шешімін тауып осы бесінші белдеуде қалдыру неліктен болмады деп ойлайсыз? Ол біріншіден мүмкін емес, негізінде дұрыс зерттеу жүрген жоқ. Мысалы қазіргі зерттеу бойынша тек қана біздің ел, біз ол кезде біздің елімізде оны зерттеуге мүмкін шамамыз да келмеген шығар. Өйткені ол кезде экономикалық жағдай нашар болды, өзіңіз білесіз. Тек қана 2007 жылдан бастап біз дұрыстап халқымызға келіп ауыл шаруашылығын болсын, өндірісті болсын дұрыстай бастадық. Енді қазір жалпы зерттеу институттары бойынша мысалы біріншіден бұл негізінде бұл белдеу адамның денсаулығына әсер ету керек деп солай санап жатыр. Мысалы бізде Қазақстанда Тахам институты бар. Сол Тахам институты зерттеу бойынша негізінде біздің қазақстандықтар әгерде бір уақыт белдеуінде болып, уақытында бір тамақты ішіп, уақытында кешке қарай бір демалса, онда денсаулық дұрыс салады деп сөйдеп жатады, сөйдеп дәлелдеп жатыр. Оны дәлелдеп жатқан басқа елдерде де солай. Өйткені негізінде адам баласы өзі биоәлеуметтік жан. Біз бір жағынан биоәлеуметтік жан болғаннан кейін, біз бір жағынан биологиялық законға нетеміз,
бағынамыз, я, бағыңыз келмесе де біз бәрі сол заңнан шығамыз. Өйткені адам баласы сол биологик заңның арқасында, соның арқасында өзі өмірін сүріп, өзін дүнияға келіп, сонан кейін еңбек жасап, сонан кейін дұрыстап өзін дамытып, сонан кейін қайтадан о дүнияға кетеді, я, ол биологик заң. Екінші жағынан адам жаңағы біз айттық әлеуметтік. Әлеуметтік болғаннан кейін біз бір қоғамда тұрамыз, біздің бір бағынып жатқан заңымыз және көптеген мысалы экономикалық жағдайдан болсын, тарихи жағдайдан болсын біз бәрібір бір заңға бағынамыз. Сол ретте әрине бұл нені әлгідей уақытты белдеу бір болу дұрыс бола ма деп біз санаймыз. Енді жаңа сіз екінші сұрақты екінші бөліміне қарасақ, сіз айтасыз, біз бұл неге бұрында арасындады, бұған дейін бірсе былай қабылдады, бірсе былай қабылдады, ол болды арасында да. Бірақ қазіргі зерттеу бойынша арасында да әлгідей экономикалық қар негізінде қандай сұрақ болса да негізінде біз өзіміздің экономикалық нығайтуымыз керек, азық түлік қауіпсіздігімізді күшейтуіміз керек. Сол көзқарастан қарасақ, арасында да бізде енді бір уақытқа көшіп, бір уақытпен тұруымыз керек. Өйткені сонда біздің экономикамызда негізде басқа жағдайымызда әсіресе адам денсаулығы тиімді болады. Өйткені біз біріншіден сол биологиялық заңға бағынуымыз керек. Мысалы, сонда жас балалар болсын, кәрі қараңғыз кейбір тіпті жас балаларды әлі ұйқысын оянбай жатып біз оны садиққа неге апарамыз? Өйткені негізінде жалпы алғанда ол балабақшалар болсын, әсіресе бірінші кластағы мектептер болсын, олар мүмкін бір сағат соңды жұмыс істеуіне дұрыс болар. Өйткені егер де міне қайтадан әлгі зерттеу бойынша кішкентай бала күндіз ұйықтай алмаса, бірақ ол ұйқысын қандырып барып нетсе, сонда оның дамуы да, оның денсаулығы да, оның қоғамға бейімделуі де өте тез өтеді. Өйткені ұйқысы қанбаған бала барады да, ол сіздің айтқаныңызды ұқпайды, оның бойында бәрі де сіңбейді. Сол ретте мысалы дамыған мемлекеттерде олардың бастары басталып баланы ертемен неге апармайды? Неге мысалы? Өйткені балаға абдан ұйқысын қандырып, содан кейін бала көңілін толып ақырда өзі ояну керек деп солай санайды көбісі. Сіздің ойыңызша бұл дұрыс па? Менің ойымша бұл дұрыс. Өйткені расында да біз тек қана балалар емес, біз негізінде студенттер де тіпті беп белгілі, әгер студент ұйқысы қанып келді, қалмай келді. Әгер де ұйқысы қанып келген балалар арасында да бейімделіп, дайындалып, мынау енді сіздің айтқан оқыған дәрісіңізді тыңдап, соны жазып, өзі ынтымақ болып отырады. Ал енді ұйқысы қанбаған бала ол не дейді? Ол басын ұстап, өзі басы қатып отырады негізінде. Менің ойымша енді бұл үшін енді кеш тұрудың қажеті жоқ, ерте жату керек. Әрине, дұрыс айтты. Сондықтан ол уақыт бір болу керек. Өйткені жаңасы дұрыс айтты. Енді әлгі институттың қайтадан зерттеу бойынша тек қана біздікі емес. Мысалы, сағат 10-ға дейін, сағат 10-да бала болсын, ергісі болсын демалу керек дейді. Ағар да онда жатқан кісі 8 сағат ұйықтаса 6-та тұрады, е? Енді мысалға совет әскерін алайық. Совет әскерінде мысалы біз бәріміз болдық, е? Сонда мысалы олар даже учеп күні өзінде болғанда мысалы сағат 10-да жатқызады да 6-да рота подъем деп тұрғызады. 8 сағатта сіздің ұйқыңыз қанады. Ағар да сағат 12-де жатып 8-де тұрсаңыз, онда тіпті ұйқыңыз қанбай денеңіз бетіп. Бір гормондар бөлінбейді дейсіз. Дұрыс. Сондықтан менің ойымша бұл негізінде бұл осылай уақытты белдеуді біз дұрыс қолдансақ, расында да сағат әлгі бала болсын, ергісі болсын сағат 10-да жатып алтыда тұрсын. Балаға енді алтыда тұруы міндет тұрмыз қой енді. Бірақ дегенмен 10-да жатып, мысалы бұрында дұрыс түсініңіз, бұрында мысалы совет үкіметі кезінде болсын, басқа уақытта болсын, мысалы әкеліп әлгі балаларға көретін телевидение сағат кешкі сағат 9:30-да бітіршеді. Әлгі сказкадан дети спать деген бар, сондай бір деген. Сонан кейін бітті шаруа бітті, балаға ұйықтау керек. Ол кездің өзінде жаңағы теледидар аз болды дейсіз. Дұрыс айтасыз. А қазір қараңыз, қазір балалардың көбісі сағат 11-12-ге дейін анау планшет бар ма, немер ма, компьютерін сонымен ойнап отырады, оларға әрең қойдырасың. Сондықтан біздің ойымша негізінде бір уақытқа көшу, бірақ ол уақытты дұрыстап пайдалану негізінде ол біздің парызымыз.
Түсінікті. Сансыбай Мұхамедқалиұлы, біз қостанайлықтардың осы тұрғыда тұрғындардың пікірлерін білген болатынбыз. Жалпы енді осы сауалнама жүргіздік, соған назар салсақ, иә, тамашалайық. Алдында бірнеше жыл бұрын 2 сағатқа жылжыған. Содан кейін оны 1 сағатқа жылжытты, ана 1 сағаты қалды. Енді қазір енді жылса, енді бұл өз уақытына келіп түседі. Енді бұлдың себебі енді сол адамның ұйқысыздық қанбағасын енді жұмыста да кейбіреулер ұйқысы келіп отырады. Сол жағынан да енді қиын болады. Шынымды айтсам, маған ешқандай айырмашылығы жоқ. Уақытты 1 сағат артқа, алдыға жылжыт, аса бір өзгеріс болады деп ойламаймын. Қыстыгүні қараңғыда шықпаймыз, сол ғана қуантады. Ал басқасын білмеймін. Талай жыл болды өзгеріп, ауысып жатқанына. Содан мен айырмашылық байқамадым шыны керек. Мырза, енді халықтың арасында өткізілген сауалнамаға назар аудардық. Жалпы енді көп тұрғындар осы уақыт белгіленуінің өзгеруіне аса мән бере бермейді. Маңызын түсіне бермейді. Бұл неліктен? Қалай ойлайсыз? Мен ойымша, мүмкін олар тіпті қалыптанып кеткен шығар. Сондықтан әр адам негізінде өз көзқарасын айтады. Ал енді өз адамның жеке өз көзқарасы бар, жалпы үкіметтің, жалпы халықтың мүддесінен шықпайды ғой. Кейбір мүмкін өзі бұрыннан да ерте тұрып ниетте шығар. Сондықтан жаңағы сауалдардың жауаптарына қарағанда негізі солай ма деп ойлаймын. А бірақ жалпы біз егер де ұлттық мүддеден шықсақ, ұлттың алдында тұрған қайырдан шықсақ, онда менің ойымша уақыттың белдеуі біреу болу керек. Жаңа біз оған дәлелін айтып өттік, ол біріншіден халықтың денсаулығы, екіншіден олардың еңбегінің тиімділігі. Сол мәселеден біздің ойымша негізінде солай болу керек. Енді бұл жағдайда әрине уақыттың белдеуіне көптеген экологиялық проблем байланысты. Өйткені біздің елімізде арасында да экология жағдайы онша жақсы емес, шынын айту керек. Ол өтірік айтпай. Сондықтан біздің ойымызша бұл... Бір Арал теңізінің өзі неге тұрады дейсіз? Арал теңізінің өзін алсақ, мысалы, мынау Семипалатинасты алсақ, соның әсерін біз осы күнге дейін соны сезіп отырмыз. Сондықтан менің ойымызша біз әрине сол уақытқа өте зор назарды аударып, әлгідей бір уақытқа көшіміз дұрыс боламыз деп ойлаймын. Әрине, ой неше түрлі болады, бірақ дегенмен бұл жалпы халық қалыптаса да соған, жалпы жаңа айтып өттік, биоәлеуметтік ретінде бұл адамға өзінің пайдасын келтіреді. Жаңа енді өзің жоғарыда айтып кеттіңіз, уақытты дұрыс пайдалану деп. Жаңағыдай ерте жатып, ерте тұру, ерте жатсаң әрине ерте тұрасың. Бірақ енді осы уақыт белдеуін өзгертпей-ақ, ерте жатып адамдар ерте тұрса, оның өзгерістің не керегі бар? Ол дұрыс айтасыздар енді, ерте адам ол әр адамның өзіне байланысты. Бірақ дегенмен әгер де уақыт бір болса, онда біздің алып отқан ақпаратымызда, біздің алып отқан істеп отқан ісімізде бәрі де бір уақыттан шығар еді деген сөз ғой. Өйткені мысалы дамыған елдерде үлкен емес, мысалы қысқашаған елде оларда бір уақыт. Сондықтан бір уақытта пайдаланылады, бір уақытпен олар негізінде сол бір уақыт белдеуінде жүріп отырады. Бізге әрине бұл біздің ерекшелігіміз көп әрине, бірақ дегенмен бәрібір біз сондай адам елге кіреміз десек, біз соның бәрін бір жүйеге келтіріп негізінде бір қағидадан шығуымыз керек. Ол қағида еңбектің тиімділігі. Сондықтан өз жолдауында да соңғы уақытта да президент Токаев бекер айтқан жоқ. Әр адам өз орнында өз еңбегін жақсылап істеу керек деп. Егер де сіз болсын, мен болсын, әр адам өз орнында еңбегін жақсы істесе, еңбегін тиімді болса, расында да оның жасаған заты халыққа керек болса, мысалы сіздің передачаңызды көптеген халық қарайды, яғни сіз өзіңіз орныңызда дұрыс еңбегін істеп отырмыз. Егер де сізге көптеген халық айтса, жоқ, бұл бірінші студия керек емес, анау мынау десе, онда әрине сіздің еңбегіңіз бағаланбаған деген сөз, халыққа керек емес деген сөз. Сондықтан біздің ойымызша негізінде бұл уақытты белдеу негізінде бұның соңғы қағидасы арасында да адамның еңбегінің тиімділігін
деди. Сансыбай Мухаммедкалиұлы, енді жалпы тағы да қандай оң факторларды өзіңіз осы өзгерістер өзгергеннен кейін, осы уақыт белдеуі бізге енгізілгеннен кейін тұрғындарға қандай әсерін тигізеді? Ол жаңа өзіңіз айтып кеткенде экономикалық факторлар болсын, экологиялық факторлар болсын, одан бөлек тағы да бір нақты-нақты оң тұстарын атап өтсеңіз. Біріншіден біз жаңа айтып өттік, енді уақытын белгілеуден кейін негізінде бұл біріншіден жаңа да айттық, экономикалық заңды тәртіпке келтіруге әсер болады. Я жаңа айттық, логистика, басқа мәселелер, оның бәрін дәлелдедік. Енді негізінде бірақ жаңа сіздің айтқан сұрағыңызға жауап берсін, негізінде бұл басқа салада жатыр. Бұл бірінші экономикалық салада жатыр. Өйткені бұл үкіметтің күшеюінде жатыр. Үкімет егер де өзінің алған шешімін расында да жүзеге асырса, бақылап нақты, онда ол дұрыс болар еді. Мысалы, өткен жылы президент өзінің алдыңғы жылғы жолдауында айтты, негізінде мына саудагерлердің алып отқан пайдасы мол, расында да соған тиім салу керек деп. Мысалы, біз Қостанайды алайық, Қостанайды, иә, Қостанайдың базарында мысалы, жер жақсы жаңа айтқандай уақыт бір болды. Бірақ дегенмен уақыт бір болды, бірақ дегенмен мысалы, ет өндіріп отырған ауыл шаруашынан барып етті 1700-2000-ға сатып алып, оны базарға келіп 2500-3000-нан сату, ол кім сонда 1/3-ін анау алып отқан табысын, етке бағаның 1/3-ін әлгі саудагерлер ұстап отыр. А саудагерлер қандай жұмсады? Оған қандай шығын шығарды? Тек қана барып қана сатып алып келді. Сол ретте әрине біздің ойымызша бұл мәселе емес, басқа жағдайларда да соған негізінде тиім салу керек. Мысалы, басқа елдерде, Германияны айтып өтейік, әлгі айырмашылық кімнен шаруадан алған еттің бағасы мен сатып отқан базардағы, мысалы, базар болсын, дүкендегі басын еттің айырмашылығы 10%-дан артпау керек. Мысалы, алды ма 2000 теңгеге етті, 2200 теңге ғана келісі тұру керек. Бізде 2000 теңгеге алды ма, алған жоқ па, негізінде барып, барады да оны 3000-3500-ға сатады. Қымбатқа. Сондықтан әрине ет өндіріп отқанның тіпті өзінің мотивациясы да болмай қалады. Несін 1/3-ін, менің еңбегімнің 1/3-ін басқа біреу алып отыр деп. Әрине болған уақыт өз әсерін, әлгі уақытын белдеу оған өз әсерін тигізбейді, бірақ негізінде бұл жатқан ішкі экономикалық жағдай, негізінде үкімет бұның бәрінде өзінің қолына алып дұрыстау керек. Түсінікті, Сансыбай мырза, енді студиямызға келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді осы бүгінгі сұхбаттан кейін көптеген біздің Қостанайдың тұрғындары осы уақыт белдеуінің өзгерісін не үшін маңызды екенін түсінеді деген ойдамыз. Барлық жаңағыдай сіз айтқандай ер азаматтар ерте жатып, ерте тұрып өз жұмыстарын жақсы атқарады деген ойдамыз. Балаларды ерте жатқызу керек. Жақсы, рахмет, Сансыбай мырза. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет, сізге де рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.